Siz hazırgı uaqtta, jajoharda aytıp ötüngiz, eşkanday bul muzika toral ilim yürünbegen, men okumağanman dediniz. Hazırgı uaqtta nota bilmeysiz? Nota bilmeymen. Tek kana özüngizde bar öner menen. Aha. Энди атабадан калган кеп бар, һәр бер инсаннын боюнда 1% талант болады, аны 99% минут менен равожландыруу керек деген. Демек, Кудай калесе, жаксы минут етсеңиз, алдагы уакытта үлкен жемисин көрөмүз деген ойдамыз. Кудай калесе. Шетел кошуларын айтууга калай? Мисалы, англис тилинде болома, рус тилинде болома, кызыгасыз ба аларга да? Кызыгамын. Айткан кошуларыңыз болду ма анын ичинде? Русский кошук болду. Қызғаман бұлайынша, бірақ қарақалпақша мен қазақша көбірек ұнайды. Себебі ядлауға аңсатырақ болады. Мәнісін білесең енді. Сол тәрбиелеме ұнайды. Тіл мәселесі бойынша қандай? Русский, английский? Тіл мәселесі бойынша түрік тілін білемін. Русский білмеймін. Түрік тілін қайда үйрендіңіз? Түрік тілін интернеттен үйрендім. Үйренуге бола ма екен? Болады. Үйрететін мұғалімдері бар өздерінің. Өзбек мұғалімдері үйретеді. Түрік тілінде қазір сөйлей аласыз ба еркін? Қанша уақыт үйрендіңіз? Азғантай уақыт, енді тым көп емес. Танысу сондай. Енді сол шетел қосықлары деп атырсыз, қарақалпақ қосықлары деп атырсыз. Көбінесе қазіргі уақытта біздерді дөрелетіп отырған қосықлардың барлығы сол мұхаббат темасында. Барлығы емес, 80% дейік, 80% мұхаббат темасында. Біреу жандым, біреу бақытлыман, біреу тасылап кеттім, біреу сүйдім күйдім. Құлласы басым көпшілігі сол мұхаббат темасында. Ал сізде ол темалардан шетілеген халда өзгешеліктер бар ма? Алла бұйырса, мынандай темаларда сілеймен деген. Халықтың сөздерін, пікірлерін естіген халда шығаруы мүмкін. Ендігі жағында. Негізінде басқа темаларда да сондай қосықлар дөрелсе жақсы болар еді. Себебі қазір бұл өмірде негізі машқала мұхаббат емес. Басқа да машқалалар бар жырлап шығуға. Қарақалпақ эстрадасында кімдерді тыңдайсыз? Қарақалпақ эстрадасында Гүлназ Өтепованың қосықлары Бахадыр Өтежанов. Ең бірінші Бахадыр Өтежановтың қосықларын азанда тұрған кезінде, ұйқылай жақ кезінде естемін. Не үшін? Себебі ұнайды, құлаққа жағымлы. Қазір мына жерде бір нәрсе туыр келмейатыр. Иә, сіз ұстазыңыз болғаннан кейін оны тыңдайтын болып отырсыз. Ұстазым болмастан бұрыннан мен оның қосықларын тыңдағанмын. Демек, кеуіліңіздегі ықылас соншалы күшті болған, әтте ол әннің өзі хабарласқан сізге. Дәл әйне қайсы қосығы көбінесе ұнайды? Еркін Қарақалпақстан атыл қосығы бар. Сол қосық қатты ұнайды. Кеуілімнен шыққан қосық. Басқаша. Басқаша. Арасында да ол ағамыз арасында бір шығарады, бір шығарса да зор шығарады ол қосықты. Енді байқайтын болсақ, қазақ эстрадасында да онша ұтыбарсыз емессіз. Қазақ эстрадасында кімдер? Қазақ эстрадасында Ерке Есмахан, Альбина Шардарованың даусына мен даусында ұқсатады көпшілік адамлар. Соның қосықларын естімен көбінесе. Және? Қайрат Нұртас, солардың қосықтары ұнайды. Енді көбінесе сіз қосық тыңдағанда анандай ойменен ойлайтын шығарсыз, мына қосықпен айтсам қалай болады деген. Әзірде сондай сезім. Ең бірінші сол ойыма келеді. Мына қосықты айтсам қалай болады, менің даусыма түсе ме деген. Енді дөрет үшін сарлардікі белгілі болады өзі. Келін, өзі сондай бір сұраулар болады. Әр бір өнер иелеріне берілетін сұрау, осы егер өнерді таңдамағаныңызда қайсы тарауға барар едіңіз деген. Сол химия, биология бойынша. Басқа өзіңіз қандай пәнге қызығасыз былай? Биология пәніне қызығамын негізінен, себебі адамдардың ішкі органы, хайуандардың нелері, өсімдіктер туралы болғаннан кейін өзіме қызық. Бірақ химияға онша қызыға бермеймін. Әләшсіздан үйрендіңіз бе? Оқуға тапсыруым керек деген нелермен.
Demek sizin sol dürütüşlüğünüz baslanığı dövürmenin de, aravajlanığı dövürmenin de, əsasi tanısı olup, biz niyetleriniz, maksatlarınız benim de tanıstık. Al endi, osu öneriğinizin ısınday nege şıkkanına, kanday Instagram'da rek dediniz mi, ne nersi ol? Rek degen, videolarda көретін, хит болып жатқан видеоларды көретін жерде қадымғы. Лупа деп түсіндірсін. Лупаға шығады. Лупаға шығатын. Ауа. Ха, солай түсіндірсек болады. Instagram тармағын пайдаланатын инсандар білер. Енді мен өзімді Instagram-ға кіргенмен жүде жақсы түсінбеймін. Құласа айтайын деп отырғаным, сол дәрежеде просмотр көп болуына не себепші болды деп ойлайсыз? Біздерде Қарақалпақстанда гитара асылайтын қыздар аз ғана болғаннан кейін ба, меніңше, енді оны білмедім, өзім хайран қалдым негізінде видеоларын шығарып болған. Несі, қайда-қайда көре бердіңіз бе, бұл қай жерін тыңдап отырды адамдар, әмес, бұл қай жерім үшін болды екен деп. Хайран қалдым өзімді. Білмедік енді, неде болса, қазіргі уақытта Қарақалпақстандағы ең көп просмотр жинаған видеолардың бірі әйне осы қарындасымыз Күміске тиісті. Демек, алдағы уақытларда бәрібір де интернет тармағы бөлек, телеэкран бөлек, телеэкранда да ықыласмендеріңіз көбеюіне тілекілеспіз. Рахмет. Келің, Күміс, сол сөзден іске көшейік. Сіздің өнеріңізді сонша тілінен палтанып мақтап атыр болғандай өнер бар екен деп отырған инсандар үшін әжайып өнеріңізді ықыласпентлерге де бір ұсынып өтсек. Демек, әзіздер, сіздерді де көп күттірмей, Күміс қарындасымыздың әжайып сейхірлі дауысын біргелікте тыңлаймыз. Yar görün
болдың. Сені ойламаған күнім болмады. Сыра түс көрмеген түнім болмады. Шексіз кең жаһанге келім толмады. Güzel seni, min seyip kaldım. Güzel seni, güzel seni, güzel seni, min seyip kaldım. Güzel seni, min seyip kaldım. Azizler, jüde ajayıp qosuq menin özümde biraz tolqınlanıp qaldım. Gümüz qarındasımız negedir sol ja aytıp atqanday rekke çıqqan qosuğun bizlerge aytıp kelüge erejege kirgizbegen eken. Biraq degen menen biz ötünüş etip sorap atırmız. Sol dağı alemge jayılıp atırgan siz aytqan videodağı qosuqtı bizge de aytıp berin dep. Demek razısız go? Razımın. Merhamat. Рахмет. Неге азизлер, азиз тамаша көйлер, өздеріңіз көріп уасы болып атырсыз. Жүді әжайып өнер бар. Құрыдан құрыға Қазақстан Республикасынан қарындасымызға шақыру келмегенін өздеріңізде куәсі болдыңыздар. Демек, әзізлер, біздердің де көрсетуіміздің жұмақланатығын уақытына келіп қалдық. Осы біздердің мұратымызды жықпай, және де өзінің өнерін елге көрсету үшін келіп отырған күміс қарындасымызға көп-көп рахмет айтамыз. Меше өнеріңіз. Рахмет, һәмеше өнеріңіз өрлей берсін. Жоқары-жоқары шоққылардан мінекей біздердің Қарақалпақтың қызы деп мақтанып отыратындай үлкен-үлкен биіктерге шыққайсыз. Әмин. Демек, әзізлер, сіздерде де сондай өнерлеріңіз болса, әлбетте ол белгілі Қарақалпақ халқында өнерге деген құштарлық жүді үлкен және де өнерлі инсанлар жүді көп. Демек, өзіңіздің сондай қабілетіңіз болса, осы экранда көрсетілген мәнзілдерге хабарлассаңыз болады. Біз әлбетте сіздердің өнеріңіз ұнаса, көрсетуімізге шақырамыз және де сіздерменен ары қарай істесуге барынша талқыламыз. Демек, әзіздер, осы жерде көрсетуімізді жұмақлаймыз. Жақсы күндерде, жақсы кейіпиятта ATV телеканалында көріскенше, хош, сау, саламат болыңыз.